Ассаламу алейкум. Эфирде хабар информациялық бағдарламасының нәубеттегі саны. Мүрәжәт 2021. Осы жылдың 29 декабр күні президентіміз тарапынан парламентке жолланған мүрәжәт халқымыздың ұлы өтініші бүгінгі күні һәм келешегі менен байланысты болған әһмиетті мәселелерді өзінің ішіне қамтыды. 2021 жылдың мемлекетімізде жастарды қолдап-қуаттау һәм халықтың саламатлығын бекемлеу жылы деп жариялануы болса, бәршені айрықша рухландырып атыр. Мүрәжәтнамада білімлендіру туралы айрықша тоқтап өтілді. Бұнда келесі жылы 10 президент мектебі, 30 жаңа мектеп құру, 320 мектепті қайта оңлау, һәм материалдық техникалық базасын жақсылау айтып өтілді. Білімлендірудің сапасын түп тегарынан жақсылау мақсатында ең алдыменен оқу бағдарламалары, мұғалім һәм оқытушылар үшін методикалық қолдамаларды халықаралық бағдарламаға сәйкестендіру керектігі білдірілді. Бүгінгі күнде халық қабылханаларына келіп түскен мұражайларды талап көргенімізде басым мұражайлар жас кадрларды мектептерге жұмысқа орналастыру мәселесі болып табылады. Мұражайнамада өзі жасап отырған районнан басқа районға барып сабақ өтетін мұғалімге 50%, ал басқа өлкедегі мектепке барып сабақ өтсе 100% үстеме хақ төлеу тәртібі енгізілуі айтып өтілді. Демек бұл шетке ауыл аймақтарда кадрлармен тәмілуде һәм балалардың жоғары білім алуында үлкен механизм болып қызмет етеді. Сондай-ақ жоғары білімлендірудің қамтып алу көрсеткіші һәм сапасын арттыруға айрықша әтібар қаратылды. Келесі жылдан бастап жоғары оқу орларында ажыратылатын мемлекеттік гранттар саны кемінде 25%-ға көбейтілуі атап өтілді. Жоғары оқу орларына қабылдауда жәрдемге мұқтаж шаңырақтардың қыздары үшін гранттар санын 2 есеге көбейтетілуі білдіріліп өтілді. Бұл өз нәубетінде жоғары маман кадрлар даярлауда өз нәтижесін береді деп ойлаймыз. Құрметті президентіміз Шавкат Мирзиёевич Мирзиёевтің Өзбекстан Республикасы Али Мәжілісінің сенатына һәм Низамшылық палатасының депутатларына мұражатыны жүде көтеріңкілік менен университетіміз менен жәмәті менен біргелікте тамашаладық. Президентіміз тарапынан өткен жылға баға беріп һәм алдымыздағы жылдың атамасына беру менен адамдарда қызығушылық оятып отырыпты. Алдымыздағы 2021 жылы жастарды қолдап-қуаттау һәм халықтың саламат атлығын бекемлеу жылы деп дағазалады. Бұл әлбетте білімлендіру тарауына, денсаулық сақтау тарауына жүде үлкен жаңалықтар болуы белгілі болып отырыпты. Міне, тікелей жоғары білімлендіру хақында айтатын болсақ, президентіміз бұл темаға да көп өзінің пікірлерін айтты. Әлбетте, ең жетекші болған мемлекетіміздегі 30 вуздың бұлардың академик һәм финансылық ғаресізлігін тәмилеу жолында бұларға жұмысларды күшейтілі тұруын айтылды. Олардың ішінде біздің Қарлпақ мемлекеттік университеті де бар. Әлбетте, біздің мемлекетіміздің бұл регионда біздің университеттің тұтқан орны біреулі. Президентіміз әсіресе шу физиканы оқытуды һәм шет тілдер оқытуға айрықша ытыбар берді. Бұл нәрселер әлбетте өзінің келешекте ұнамлы нәтижесін береді. Бұған тиісілі болған үкіметлік қарарлар, министрлігіміздің тиісілі бұйрықлары шығады һәм шу тиісілі жол карталар менен бұл жұмыслар әмелге асырылады деп ойлаймын. Елімізде әрқандай байрамды сауғаларменен күтіп алу дәстүрге айланған. Қоңыратта халықтың бәндлігіне көмектесу орайының жаңа мәратының пайдалануға тапсырылуы болса, район халқы үшін хақиқи байрам сауғасы болды. Райондағы арнаулы хабаршымыз сөз етеді. Заманауи имаратта заманауи шараятлар. Қоңырат районы халық бәндлігіне көмектесу орайы жәмәті жаңа жылдағы жұмысын енді ұсындай заманауи имканиятларға ие жаңа имаратта басылайды. Сектор басылықлары һәм меймандар арал құрылыс жауапкершілігі шекленген жәмиеті тарапынан қысқа мүддетте сапалы құрып бітіріліп пайдалануға тапсырылған имаратта жаратылған қолайлықтарменен танысты. Заманауи мебельдер, жоғары тезіліктегі интернет, компьютер технологияларыменен үскенеленген жұмысшылардың қызметханалары, мүрәжәт етіп келген бұқараларды қабылдау ханалары. Құласы жаңа ымараттағы барлық шарайтылар тарау педайларының және де өнімлі минет етуіне текар болады. Бұл біз үшін жаңа жыл байрам сауғасы болып есапланады. Ымаратымызда ең соңғы заманауи инвентарлар, аспап үскінелермен толық тәмінленген. Бұндан бұлай халқымызға мұражатларын тиісті тәртіпте көріп шығу үшін өз минетімізді аянбай қызмет етеміз.
халық арасындағы жұмыссыздық дәрежесін кемейту, бұқараларды тұрақлы һәм уақытша жұмыспенен тәмінлеу, бұл бағдардағы ұшырасы батырған машқалаларды сапластыруда орайдың қызметі айрықша ахметке ие. 2020 жылдың 11 айы дауамында 2700-ден аслан бұқара мекеме һәм карханаларға тұрақлы жұмысқа орналастырылған болса, 3000-нан аслан бұқара жәметтілік жұмысларға жіберілген. Жаңа ымаратта жаратылған қолайлықлар тарау қызметкерлерінің және де нәтижелі жұмыс алып баруы һәм адамлардың игілікті мақсаттары жолында қызмет етеді. Мәдениет һәм көркемөнер педагогы көкірек белгісі. Республикамызда мәдениет һәм көркемөнер тарауын рауаждандыруға салмақлы үлес қосқан, дүния сахналарында өзінің талантын жоғары дәрежеде көрсете алған жастар һәм олардың ұстаздары. Тарауда тәжірибелі кадрлар даярлауда жанкүйерлік қылған бірқатар жерлестеріміз жаңа жыл байрамы алдынан осы көкірек белгісі менен сыйлықланды. Узбекистан Республикасы министрлер кабинетінің 2019 жыл 20 мартаға қарарменен жүлкеместірілген бұл көкірек нышаны тарау қызметкерлер үшін үлкен тарихи уақия болды. Себебі ісленген минетлердің өз бақасын табуы, харқандай дүрітуші инсан үшін рухи күш, қуанышам, мақтаныш. Бұл сөздердің қаншелі дәрежеде дұрыс екелігіне Бердің қатындағы Қарағалпақ мемлекетлік академиялы музыкалы театрында ұсы нышанға мұнасып деп табылған жерлестерімізді сыйлықтау салтанатында және бір мәртебе гуа болдық. Олардың арасында Амударя районындағы 21-ші салы балалар музыкам көркем өнер мектебінде 22 жылдан берлі жасларға сас аспапларында музыка шерту сырларын үйретіп, бірнеше талантлы жасларды тәрбиялаған ұстаз Толыбай Хайтбаев та бар. Азыр күнде біздің мектебімізде 273-ге яқын бала білім алмақта. 15-ке яғын юнайшыз бар. Мен қазір үш күн кәче 25 оқучы Өзбекистан республикасыға алып шыққан мән. Қошынай, боламан, сырнай, кларнет аспаплары бойынша бірінші, екінші, үшінші орынларына алғанбыз. Мен үшу қылген мехнетлерімізді Мәдениет Вәзірлігі тамағындан Мәдениет вә сәнет фидакары көкірек нышанын тағдым қылған екен бұлдан güzel xursand mən. Bu bildirilgən işləniş indi bizlərdə yenə yəm kubraq işləşkə, yenə yəm fızakarana işləşkə ündəydi deyə olayım mən. Жүлкеместірілген көкірек нышаны мәдениет һәм көркем өнерді рауыжландыру, оның абырайын дүния көлемінде таныту, жас қабілет иелерінің мүмкіншілігін жүзеге шығару бағдарында педагогерлікпенен минет еткен һәм жоғары нәтижелерге ерскен қызметкерлердің минетлерін бақалауға мүмкіншілік жаратты. Осы күні әр жылы өткерілуі дәстүрге айланған Ықтырам 2020 сыйлығына мияссар деп табылған театр жәмәтлеріне сыйлықлары салтанатлы түрде тапсырылды. Жыл жұмағы бойынша біздер 4 спектакль тапсырған болсақ, сол спектакльдердің бірі Қарағалпақстан қызмет көрсеткен мәдениет қызметкері Болат Айтмұраттың «Ұстаз тағдыры» атлы спектаклі Өзбекстан бойынша 39 театр ішінде міне ең жақсы спектакль деген номинацияны алып қайтты «Этраф» 2020-да. Міне бұл спектакльде қатынасқан актерларға һәм де сахна артында минет еткен техник қызметкерлеріне, художниклерімізге, шырақшы ұсталарына, музыкасын таңдаған музыканттарға, операторларға һәммесіне рахмет айтамыз. Минетлер жүді алла. Енді келесі таза жылға жүді бір ниетлеріміз үлкен жақсы-жақсы спектакльдерді сахналастырамыз деген ниетіміз бар. Этбар һәм қолап-қуатлау бар екен әлбетте тарауда жетіскенлік рауажлану болады. Жаңа жылда тапсырылған сыйлықлар болса, дүрет үшін саларымызды және де рухландырып, оларға ілхам иош берді. Толы дастархан атрапында жаңа жылды лайықлы күтіп алуға асыққан халқымыз үшін оруларда арзанластырылған ауыл қожалығы һәм азғауқатлық өнімлері сауда ярмаркалары шөлкеместірілген. Сондай-ақ базарлардағы өнімлердің бағасының тұрақлылығын тәмелеуге айрықша ітібар қаратылған. Бұл бағдарда прокуратура ұйымлары тарапынан тұрақлы қадағалау жұмыслары алып барылмақта. Оруллардағы сауда ярмаркалары мысалында хабаршымыз Гүлайым Ғаниева сөз етеді.
Жаңа 2021 жылда үлкемізге кіріп келмекте байрамлар қарсаңында һәм байрам мүнәсібетімен халқа сенімлі һәм арзан бағаларда ауыл қожалығы, азық-ауқаттық өнімлерді жеткеріп беру жақсы дәстүрге айланған. Әсіресе барлық орынларда жаңа жыл сауда ярмаркасы бүгін адамлар үшін үлкен қолайлық болмақта. Онда фермер, дихан қожалықлары һәм қитақ жер иелері кеңесі уәкілдері белсене қатынасып жатыр. Дихан базарларында азық-ауқат һәм ауыл қожалығы өнімлері бағасының тикарсыз көтеріліп кетуіне жол қоймау мақсатында барлық іс-шаралар әмелге асырылып жатыр. Атап айтқанда, Қарақалпақстан Республикасы прокуратурасы уәкілдері бұл бағдарда қатаң қадағалау орнатқан, бағалардың тұрақтылығын тәмілеуге айрықша ітібар қаратылған. Дәулетіміз рахбар тамандан әнші алдындан белгілеп берілген чаралар ивазге азауқаттың етер мұқдарды зәқиресі жәмленді. Нәрх наваның барқаралығын тәмілешке ерішілмақты. Бұл борада бүтін халқымыздың қатыржам қылучы кафалатларыны берішке толық асасларымыз бар. Біріншіден, ұн, өсімлік яғы, гөшт, тұқым, сабзават кәбі қатар зәрури мақсатларының зәқиресі хатты өткен елдердегіден артық дәрежеде еретілген. Икіншіден, нарх наваның барқаралығын тәмінләш бойынша тәсірчен чаралар көрілген. Оларыны рөйіпке чықарыш үшін мәмлекеттегі бәрче дейқан базарларыға департамент, прокуратура қадымлары ва башқа мәсулер намманан біріктірілген. Ең мұхымы, бұл барада қайсы дейқан яке фермер қандай мақсулат нече пұлдан еткізіш һәм алдында белгілеп қойылды. Бір ғына мысал, қазір базарларға 700-ден артық балықчылық, пәрендәчілік ва чарвачылық мақсулаттарыны ішлеп шығаручы қарқана ва ерік фермерлер қожайлықлары, бұндан ташқары 500-ге яқын меве сабзават естіруші фермер ва дейқан қожалықларын мәнзілі жәдвел асаста көш мақсулатлары, күріч, пияз ва картошка мақсулатлары білен тәмінленмақты. Бұл барада президентіміз тамандан ілгәрі сүрілген дәледен дастырханға тамайлығы мұхым ахаметке еге болмақты. Төрткөй районында шөлкеместірілген байрам ярмаркаларында күнделікле азыға ухатлық кондиттер өнімлері һәм меуе овощ өнімлері арзан бахады саудаға шығарылған. Ярмаркалардың үзіліксізлігін тәмелеу мақсетінде азыға ухатлық өнімлерменен тәмелеу үшін базарларда керекле резервлер де жаратылған. Сауда расталарында бахалардың арзанлығы адамларға қолайлы болып жатыр. Мысалы, осы ярмаркада 1 килограмм мал гөшінің бағасы 45 мың сомнан 55 мың сомға шекем сатылып жатыр. Арзан, хамиян баб. Әвәлләрі біз алыс 40 километрге барып, мәркезден сауда қылар едік. Хазір мәне алыс қышлақларымызге, чекке қышлақларымызге келіп, бұй ерді ярмаркелер тәшкіл қылын епті. Бұй ердігі мақсулатлар, уларының бақалары, сұфәтлі, хамиян баб болген үчін күңілімізге орнаген. Бұ ярмаркелеріні тәшкіл етеятген, тегішлі сектор рахбарларге рахматлар айтамыз. Район орайынан 40 километр алыста жайласқан Оққамыш ауыл бұқаралар жиынында 11332 адам жасайды. Бұл жердегі адамлардың һәр күні базарға келуге имканияты жоқ. Соны есапқа алған халда екінші сектор басшылары тарапымен бұл мәхәлле адамлары үшін елге қызмет көшпелі сауда ярмаркасы шөлкеместірілді. Көшпелі ярмаркада картошка, пияз, кешір, ұн, май, мәйек, макарон, капуста һәм балық сияқты өнімлер арзан бағаларда сатылды. Енді ауыл адамлары базарға барып жүруі шарт емес. Ұзағымыз жақын болды, дейді адамлар. Жаңа жыл байрамы һәм байрам күндері ішкі тұтыну базарын һәм бағалардың тұрақтылығын сақтауды тәмелеу мақсатында Беруни районында да жаңа жыл сауда ярмаркасы шөлкемлестірілді. Елге қызмет арзанластырылған сауда расталарында һәр күні 55 тонна азық-ауқаттық өнімдер сатылмақта. Бұл орында халқымыздың байрамда сұрғаны үшін керекті болған барлық өнімдер табылады. 2020-2021 жылдың қыс бәһәр маусымында халықты һәм социалық объектілердің тикарғы түрдегі ауыл қожалығы өнімдеріне болған талабын қанағаттандыру бойынша республикада жамы 60156 тонна өнімнің қоры жаратылған. Азық-ауқат қауіпсіздігін һәм халықтың дәстүрханы молшылығын тәмелеу үшін қоймаханаларда 23051 тонна картошка, 12080 тонна пияз, 11052 тонна кешір, 13973 тонна күріштің қоры жаратылған. 3000 тонналық амбарымыз бар болса, şu 3000 тонна амбарымызда hazır vaqtda 2000 tonna kartoshka, 200 tonna gacha tovuq go'shti, 15-20 tonna gacha sut mahsulotlari bor. Yana qolaversa arzonlashtirilgan go'shtlarimiz bor. Xalqqa mana bayramda yetkazib berish uchun hozir shu amborimizga kelgan mahsulotlari bozorlarga, tumanlardagi bozorlarga yana Nukus shahardagi chekka-chekka mahallalarga ham yarmarkalar qilib, bayram oldi yetkazib beryapmiz. Oldingi yillarda men zakvata qiladigan bo'lsa, qilingan zakvatkalar qisi may oyigacha saqlab qo'yardik. Hozir bozor narx ko'tarilib ketmasligi uchun hozirgi kunning o'zida men kartoshkalar 3,5 ming so'mdan, 2700 so'mdan, piyozlar 1800 so'mdan, tovuq go'shtlari 17 ming so'mdan bemalol xalqqa yetkazib bera olamiz.
Енді Қарақалпақстанда да экобазарлардың жұмысы жолға қойылды. Атап айтқанда 88 мәкан һәм ауыл бұқаралар жиынында жасайтұғын 75974 шаңырақты дикарғы түрдегі азық ауқатлық өнімлері менен тәмбелеу үшін 88 менен сондай кіші экобазарлар шөркеместіру және 169 жаңа жұмыс орнын жарату режелестірілген. Нөкіс қаласында жұмыс басталған кіші экобазарға дикарғы түрдегі ауыл қожалығы өнімлерін жетістіру менен шұғылданатұғын фермер диқанлар біріктіріліп, бірінші қол принципі дикарында өнімлерді жеткеріп береді. Нөкіс диқан базары акционерлік жәмиетінде адамлар күнлік ауқатлану рационына қарап 200 килограмм мал бөлші 500 мың дана мәйек һәм ауыл қожалығы өнімлерін арзан бағаларда сатып алмақта. Қаридарлар базарға кіріп аралап жүрместен қолайлы орындағы сауда ярмаркаларында сауда әсілеп атыр. Аймақлардағы базарларда биылғы байрам ярмаркасына өткен жылға салыстырғанда көбірек расталар ашатылған. Демек байрам дастырхан үшін қаражетлер де салыстырмалы арзан болады. Елімізде демократиялық һәм еркін бұқаралық жәмиетін құру, бұқаралардың құқық һәм еркінліклерін сенімлік қорғау кепілдіктерін кеңейту, әділ судлауға ерісу, секторлар жұмысын муафықластыру, бұнда бірге істесуді еліде күшейту, прокуратура, ішкі істер һәм суд органдары бойынша келген мұражатлерді терең үйреніп, ұнамлы шешу бағдарында жаңа механизм іске қосылды. Суд құқық тарауы басшыларының қатынасуында Өзбекстан Республикасы президентінің Қарақалпақстан Республикасындағы халық қабылдау ханасының шөлкемлестіруінде нәубеттегі онлайн қабылдау болып өтті. Хабаршымыз сөз етеді. Байтақтымызда өткерілген нәубеттегі онлайн қабылау карантин қағидаларына қатаң әмелетілген қалда шөлкеместірілді. Онда Қарақалпақстан Республикасындағы барлық судлардың басшылары, республика прокуроры һәм ішкі істер министрі қатынасып, бұқаралардың тарауға байланысты мұражатлерін, тілек өтіншілерін тыңлады. Онлайн қабылаудың абзалығы енді суд һәм құқық қорғау ұйымларына есік қағып, уақытыңды сарпылап барып жүрмесіз. Артықша қағазбазылық һәм әуерегершілік болмайды. Және бір уақыттың өзінде суд құқық тарауына байланысты сұрауларға анық жауап алу мүмкіншілігі жаратылған. Өткерілген қабылдауға Нөкіс қаласындағы юридикалық һәм физикалық шахсылардан жәмі 21 мұражат келіп түсті. Сонан 9 мұражат есіне құқықой түсінік беріліп, 12 мәселе президент халық қабылау қанас тарифінен қадағалауға алынды. Бұл мұражатлердің мазмұны тек арынан жұмысқа қайта орналастыру, жасқа байланысылы пенсияны бекар етіп, ден саулығына байланысылы майыплық напақасын қайта тіклеу, жұмыс пенен тәмелеуде әмелей жәрдем беру, суд қарарының орналуы бойынша. Біздер сентябр айында COVID-19 карантинді кірдік. 12 сағаттан жұмыс істедік бір ай дауамында. Негізі бұйрық бойынша 12 сағаттан жұмыс істеу мүмкін емес. 8 сағаттан да. Біздерге айтты, сіздердің күніңізге төлеп берілетін еді. Күніне төлеп берген жоқ. 8 сағат деді. Әмі жерге бардық, жаздық, еш нәтиже болмады. Мұражат етіп келдік. Біздердің мінет ағымызды төлеп берсін деп ілтимас қыламын. Қабылауда білдірілген мұражатлер тикарында әрбір орган басшысы өздерінің жұмысына сын баға беру мүмкіншілігіне де ие болды. Ең басылысы, ешбір бұқараның мұражаты ітібарсыз қалмады. Бүгінгідей қыс айларында бұқараларымыздың жылылыққа болған талабы әр қашанғыдан да артқаны табиғи. Қарақалпақстан Республикасы үй-жай коммунал қызмет көрсету министрлігі құрамындағы коммуналық ыссылық орайы мемлекетлік сыңар қарханасы һәм Тақиятас ыссылық тармақлары жауапкершілік шекленген жәмиеті бұл бағдарда нәтижелі жұмысларды алып бармақта. Министрлік тарапынан тарауда әмелге асырылып отырған ләжлар һәм шешімін күтіп тұрған машқалалар алдағы жойбарлар менен танысу мақсатында пресс-тур шөлкемлестірілді. Қарақалпақстан Республикасы үй-жай коммуналдық қызмет көрсету министрлігі құрамындағы коммуналдық ыссылық орайы мемлекеттік сыңар қарханасының атқаратуын тикарғы қызметі көп қабатлы тұрақжайларды һәм социалдық объектілерді ыссылық энергиясымен тәмінлеу болып табылады. Түсінікті етіп айтқанда, бұған объектілердің жылыту системасының тұрақлы ісілеуі һәм ыссы суменен тәмінленуі кіреді. Пресс-тур қатынасушылары дәстлеп осы қархананың жұмыстары менен танысты. Бүгінгі күнде қархана есабында 6 қазанхана, жәмі 15 қазанлар һәмде һәр қилы диаметрдегі ұзынлығы 9,1 километр ыссылық тармақлары бар. Сондан бүгінгі күнде 4 дана қазанханадан ыссылық энергиясын алушы жәмі 29 тұтынушыға жылылық жеткізіп беріледі. Қазіргі күнде пұқараларымыз өз үйлерінде ақа басу яки ішімдік су болсын, қолдасы коммуналдық тармақларда қандай да бір насазылық болса, қай жерге хабар беруді кімісі біледі, кімісі білмеуі мүмкін. Енді халқымызға бұл бағдарда еледі қолайлықтар жарату мақсатында қарханада диспетчерлік қызметі жолға қойылды. Соның менен бірге коммунал төлемдерді қабыл етуші арнаулы кассаларда халқымыздың қызметінде. Көп қабатлы үйлерде тұрадыған, частный үйлерде тұрадыған фұқаралардан біздер мұражаттар қабыл қыламыз. Мұражаттар тәртіптері немелерде етіп аламыз, шу нәрсені біріншіден ыссылық
Ванбайда мама была даган баса, су тамалатлардан мама была даган баса. Шунга оқшаган, даже керек была даган баса, электрооборудниеларда мамалар была даган баса. Бемалал 24 сағат давамыда 11.84 кыскарган номерге, ей оқарда айтып өткен номерлерге телефон кыла даган басалар. Коммуналтез хызмат, хызматымыз бар. Олар хамма жиһазлар билан тәэминленгән, яхшы мөтәхәссисләребез бар. Шу нәрсәне яңа бер мәртә әйтүп әйткән була дидем. Хәм арзан, хәм сифатлы эшләшкә белән балаларыбыз колда кергәнчә хәрәкәтләрне кыладылар. Bundan son prezidur katnasuşları Tahiyatas rayondağı Tahiyatas ıslık tarmakları juap keşilgi şeklingen jamiyetinde boldı. Karxana Tahiyatas elektrostansiyasından ıslık energiyasını alıp, jami 64 köp qabatlı turajaylarga hem 8 türlü mekemelerge ıslık energiyasını tol hem turaklı türde jetkerip kelmekte. Mimanlar rayondağı bir neşe sosyal obyektlerde de boldı. 2155 xanadan kvartira paydalanadı. Одан басқа 14 социальный объектлеріміз бар, оның ішінде бала бақшылары, мектептер бар, санаториялар бар, больницалар бар. Бұның абзалығы ысылықтың біздегі экологически таза мақсулат. 17,5 километрдей масапада ысылық тармақларымыз бар. Биыл соның 509 километрі таза негізде құбырларға өзгертіліп, қазір содан пайдаланып отырмыз. Қазір бергендегі басымының өзі 5 атмосферада, келер басымының өзі қайтар басымы 3-8 температурасы. Келердегісі 95-80 градуста беріп тұрмыз. Сондай-ақ меймандар пайтақтымыздағы 61-ші квартал аймағындағы көп қабатлы тұрақ жайларды жылылықпенен тәмінлеп тұрған 6-шы санлы қазанхананы да барып көрді. Қазанханаға 2018 жылда 5 миллиард 600 миллион сум қаржы есабынан қайта оңлау жұмыслар алып барылды. Нәтижеде ең соңғы заманауи қазанхана бұқараларға қызмет етпекте. Бұл жерде КВА маркалы 3 тана қазан қойылды, 5-6 километр ысылық тармақлары тазадан тартылды. 14 көп қабатлы тұрақ жайларға 270 квартираға ысылық энергиясына су жеткізіп береді. Одан басқа Қаралпақ медицина институтының корпусларына ысылық энергиясын жеткізіп береді. Бұл қазан қанамыз іске түскеннен кейін бір маусымде 273 мың куб газ, 138 мың киловатт электр энергиясы үнемленіп, ұлыма 175 миллионлық энергия ресурслары үнемленетұғын болды. Бұл жерден біздің қазан қанамыз, ысылық тармақларымыз толық реконструкциядан, модернизациядан өтіп болған. Ендігі жылға көпқабатлы тұрақжайлардың ысылықпен тәмінленуін еліде жақсылау мақсатында жайлардың ішкі қыздыру системаларын реконструкция қылуға жобаластырып, жобаға кіріткенбіз. Ақиқатында да орайласқан ысылық тармақларының абзалық тарифтері оға да көп. Ең басысы бұндан пайдалану қауіпсіз һәм қолайлы. Сондықтан да министрлік тарапынан тарауға жаңа заманауи технологиялардан пайдаланған халда бұл бағдардағы жұмысларды жаңа басқыша көтеру һәм сол арқылы халқымызға еліде сапалы қызмет көрсетуді тәмінлеуге айрықша диққат қаратылған. Бағдарламамыздан орын алған хабар һәм репортажлар міне осылар. Алдында хабарай жөндегі мағлұматлар менен танысың. Және жаңа хабарлар менен көріскенше саламат болу. Қарақалпақстан хабар айын бақылау орайының бізге берген мағлұматларына қарағанда 31 декабр күні республикамыз аймағында хауа алағат бұлтлы болып, жауын шашын болмайды. Шығыс тарептен секундына 7-12 метр тезілігінде самал еседі. Үстірт тегісілігінде хауаның температурасы түнгі уақытлары 9-14 градус суық, күндіз 2 градус суықтан 3 градусқа шекем жылы болады. Мойна, Қоңырат, Бозатау районларында хауаның температурасы түнде 10-15 градус суық, күндіз 5 градусқа шекем жылы болады. Қалыкөл, Шоманай, Хожелі районларында хауаның температурасы түнде 8-13 градус суық, күндізгі уақытлары 1-6 градус атырапында жылы болады. Тахиатас, Кегелі, Нөкс районларында хауаның температурасы түнде 8-13 градус суық, күндіз 1-6 градус атырапында жылы болады. Тақтығыпір Қараөзек Шымбай районлар аймақларында хауаның температурасы түнде 10-15 градус суық, күндіз 5 градусқа шекем жылы болады. Амударья, Беруни, Еліққала, Төрткіл районлар аймақларында хауаның температурасы түнде 5-10 градус суық, күндіз 2-7 градус атырапында жылы болады. Пайтақтымыз Нөксте хауаның температурасы түнгі уақытлары 8-10 градус суық, күндіз 2-4 градус атырапында жылы болады.